Саку қазақ. Бүгін біз мынандай мод обзор істейтін боламыз, короче. Модты қалай істейді. Так, міне қараңыз, осындай модты қалай істейтінін көрсетеміз. Міне мынандай заттар. Майнкрафттың ішінде Майнкрафт болады. Бізге ол достар. Мынандай бар, міне. Мынандай бар. Пицца бар. Мына бар. Так, сосын мынандай бар. Фонтан бар. Осы модты айтатын боламын. Міне. Былай отыруға да болады. Осы модты айтатын боламыз бүгін. Міне осындай заттар болады. Мынандай болады, холодильник, сурет. Осындай заттарды қалай істейміз? Ол үшін біз Play Market'ке кіресіздер. Кіргеннен кейін мебель для Майнкрафт деп жазасыздар. Бірінші болып тұрады, міне қараңыздар. Қарап алыңыздар. Осылай болады. Содан кейін басамыз, яғни кіреміз. Кіргенде осыны басамыз. Осыны да басамыз. Және осыны басамыз, лаунч дегенде басамыз. Сіздерді Майнкрафтқа, яғни кейде Майнкрафттың суреті тұрады, соны басасыздар. Одан кейін бір Майнкрафттағы картаға істейсіздер, бір картаға қосасыздар, короче. Мынандай болып тұрады, ең бірінші болып тұрады. Қазір мен айтып тастайын ол модты. Міне былай болып тұрады. Міне осындай болып тұрады. Сосын осыны істейсіздер осылай. Осылай істейсіздер, болды. Сосын кіресіздер, картаны ашасыздар. Сосын ашасыздар. Кейіннен кейін осындайлар болады. Осындайлар шығады. Бұнымен тоже видео түсіруге болады. Мынандай яблоко бар. Бір яблоко. Жеп қарасаңыздар, мынандайлар толып кетеді. Осылай жүресіздер. Тоже бұл модпен видео түсіруге болады. Өте керемет мод. Лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер. Сол кезде осы тағы бір модқа ойнайтын боламыз. Мен боламын Саку. Удачи!